Сондай-ақ бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Қазақстан-Түркия бизнес форумына қатысты. Бүгінде Қазақстан мен Түркия арасында 2012 жылы қол қойылған жаңа синергия экономикалық бағдарламасы аясында өзара ынтымақтастық дамып келеді. Бұл бағдарлама сауда және инвестициялар, өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығы, көліктік логистика, туризм сияқты белді салаларда бірлескен шаруаларды ширатуға серпін берді. Әсіресе шағын және орта бизнес өркен жайып кең өріске шықты. Бұдан бөлек оңтүстік еркін экономикалық аймағын түріктердің басқаруына беру туралы келісім бар. Оған қоса қазақ-түрік индустриялық аймақтарын құру мәселесі де қарастырылуда. Ынтымақтастықтың тағы бір маңызды бағыты екі елдің көліктік транзиттік әлеуетін дамыту. Жезқазған Бейнеу теміржол магистралін жаңадан салынып жатқан Грузияның Ахал-Калаки және Түркияның Карс теміржол желісімен интеграциялау мүмкіндігі де қаралып жатыр. Бүгінде жаңа синергия экономикалық бағдарламасы аясындағы жұмысты жандандыру жөнінде алғашқы жобалардың тізбесі жасалды. Оған жалпы құны 2,8 миллиард доллардан асам 23 бизнес бастама енді. Қазақстанда жаңа саясат, нұрлы жол саясатын жүзеге асыру басталды. Біздің жердің көлемі дүниеде 9-ші орында. 2 миллион 700 мың шаршы метр жеріміз бар. Оның барлығында жол болмаса, қарым-қатынас болмаса экономика дамымайды. Соныменен Қытай менен Еуропаның арасындағы көпір Қазақстан болып саналады. Сондықтан алдағы 3 жылда Астанадан оңтүстікке, батысқа шығады. Басты көлік магистралдар, сондай-ақ іргелес логистикалық инфрақұрылымда қомақты инвестиция бөлініп жатыр. Барлық Қазақстанда жұмыстар жүргізіліп жатыр, барлық тарапта. Батыс Қытай, батыс Еуропа 2700 километр жол автомобиль көлігі биыл бітетін болады. Қытайдың шекарасынан Каспийға дейін 1700 километр темір жолды салып біз бітірдік. Ол жолды Иран арқылы Парсы шығанағына шығардық. Ендігі жолдың ары қарай болатын Ресей арқылы, Қазан арқылы Еуропаға шығатын автокөлік жолдары болады. Бұл форум қазақ-түрік бизнес өкілдерінің тығыз қарым-қатынасы мен ынтымақтастығын арттырады. Жақсылығы да көп болады деп айта аламын. Өз атымнан Қазақстан президенті мен халқына алғысымды жеткіземін. Біз өз ата жұртымызда екенімізге нық сенімдіміз. Бұл түбі бір түркі жұртының достастығын одан әрі арттыра бермек.